Енді спортқа кезек берсек. Бүгін, яғни қаңтардың 9-ы күні жергілікті құлагер командасы биылғы жылы өзінің алғашқы матчын Алматы клубына қарсы өткізеді. Бұл ойын кешкі сағат 7-де Александр Винокуров атындағы спорт сарайында өтеді. Еске сала кетейік, қос команда өз тарихында 10 рет кездескен. Оның 5-еуінде петропавлдықтар жеңіске жетсе, тағы соншасында оңтүстік Астананың ұжымы басым түсіпті. Барлығы 36 матч өткізген құлагер командасы қазір турнирлік кестеде 62 ұпаймен 5-ші орында келеді.